Баршаңызға сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін осылай қытырлап тұратын хрустящий кепсидағыдай ащы тауық қанаттарын үй жағдайында жасайтын боламыз. Ол үшін тауық қанаттарын ажыратып алып, осылай 3 бөлікке бөліп аламыз бір қанатты. Осы 2 бөлігін пайдаланатын боламыз. Тауық қанаттарының ұштарында еті болмағандықтан пайдаланбасаңыз да болады. Дәл осылай барлығын бөліп шығатын боламыз. Маринадын дайындауға кірісейік. Ол үшін бізге 1 ас қасық тұз, паприка және ащы қара бұрыш, тауыққа арналған дәмдеуіш қажет болады. Аджика қоссаңыз болады, 1 шай қасық ащы болғанын қаласаңыз. Және де 1 сарымсақ қосамыз. 1 стақан мұздай су қосып, жақсылап араластырып аламыз. Үстінен жақсылап жуылған тауық қанаттарын салып, 1 араластырып 2 сағатқа қалдырамыз, маринаты толық сіңу үшін. Ал енді панировкасын жасауға кірісейік. Ол үшін ұнға тұз қосамыз, паприка қосамыз, тауыққа арналған дәмдеуіш және қызыл ащы бұрыш қосып, жақсылап араластырып аламыз. Осы дайындап алған панировкамызды теңдей етіп 2 ыдысқа бөлетін боламыз. Біреуіне кляр дайындайтын боламыз. Ол үшін 1 жұмыртқа мен 1 стақан суды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Ал енді 2 сағат тұрған тауық қанаттарын алып, бірінші клярға жақсылап аунатып аламыз. Содан соң құрғақ смесімізге жақсылап араластырамыз да, қызып тұрған орташа отта 7-8 минут аралығында пісіріп аламыз. Майыңыз қатты қызып кетпеуі қажет. Тауық қанаттарын салғанда бірден сырты пісіп, іші шикі болып қалуы мүмкін. Отыңыз баяу болып қалмауы да қажет. Өйткені жай пісіп, барлық майды өзіне сіңіріп алып, өте майлы болып кетеді. Сондықтан оттың орташа болып тұрғандығын міндетті түрде бақылаңыз. Дәл осы видео рецептпен жасасаңыз, кепсидағыдай ащы тауық қанаттарын жеп отқандай боласыз. Өте дәмді әрі сырты қытырлақ болып шығады. Егер видео ұнаса, достарыңызбен бөлісуді де ұмытпаңыз. Міндетті түрде жасап көріңіз. Видеоның астында тұрған подписаться белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Менің каналымнан неше түрлі дәмді тағамдар мен тәттілердің рецептілерін таба аласыз. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Мадина. Келесі видеода кездескенше.